армысыздар, қадірменді көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда мен Амина Құдайберген, сурдо аудармада Дәурен Қадырбекұлы. Әскери баспана мен баспана алып, бұл 8-15 бағдарламасы бойынша құжат қабылдау тамызда басталады, бір ай бойы жүрет. Отбасы банкі өкілдерінің мәліметінше ипотеканы банк бөлімшесіне бармай-ақ консьерж сервис арқылы онлайн рәсімдейді. Экранда көрсетілген сайт арқылы бейне қоңырау көмегімен жұмыста отырып рәсімдеуге де болады. Ипотеканы онлайн рәсімдеп, сіз уақытты ғана емес, ақшаны да үнемдейсіз. Ипотеканы онлайн рәсімдеу 50% арзанырақ. Сондай-ақ банк аталған бағдарламаның бастап алуын күте алмайтын немесе тұрғын үй ипотекасын 8%-дің орнына 6%-бен алғысы келетіндерге ұсыныс жасап отыр. Демек, әскери баспана бағдарламасы бойынша 6,50 несиесін алуға болады. Яғни 6% ипотека бойынша 50% бастапқы жарна. Бұл бағдарламаны отбасы банк арқылы кез келген уақыт рәсімдесеңіз болады. Осы бағдарламамен 50% жинақтап, бір жылда 752 тұрғын үй төлемін алушы несие рәсімдеді. Бағдарламаға қатысуда ешқандай конкурс пен кезек жоқ. Талғар ауданында биыл 360 отбасы қоныс тойын тойламақ. Аудан орталығында салынып жатқан көп қабатты тұрғын үйлер халық игілігіне берілмек. Құрылысы аяқталуға жақын. Жалпы бұл іс қалай жүргізіліп жатыр, тілшіміз Мәдина Берікқызы біліп қайтты. Бұл жаңа Талғар ықшам ауданы деп аталады. Жаңаның аты жаңа. Мұнда тұңғыш рет 9 көп қабатты тұрғын үй бой көтеруде. Зәулім-зәулім баспаналар салынып, орталық жаңаша түрленбек. Соған сәйкес жұмыс қызу. Тұрғын үйлердің іргетасы қаланып, қабырғалары бой көтерген. Қазір құрылысшылар 8-ші қабатын салып жатыр. Қазір таңда бетонды жұмыстар және кладка жұмыстары жүріп жатыр. Генподрядчик біз строительный компания Шах. 2017-ден бері осы рынокта осындай үйлер салып жүрміз. 50 адам жұмыс істеп отыр. Осы жылдың аяғында пландап отырмыз тапсыруға. Аудан орталығында жалпы 9 қабатты 5 үй бой көтеруде. Оның үшеуі биыл қолданысқа беріледі. Барлығы мемлекеттік бағдарлама аясында іске асырылып, тұрғындарға табысталмақ. Талғар қаласында 5 үй құрылысы жүріп жатыр. 5 үйдің пәтер саны 72. 3 үй осы жыл бітеді. 216 пәтерге. Қалған 2 үй келер жыл сәуір айында біту жоспарлануда. Барлығы нұрлы жер бағдарламамен ипотекамен беріледі. Талғар ауданында баспана кезегінде 4000-нан аса тұрғын тұр. Оларды тұрғын үймен қамту мақсатында арнайы жоба жоспарлары бар. Жергілікті әкімдік өкілдері аумаққа құрылыс компаниялары мен инвесторларды тартып, тиісті келіссөз жүргізуде. Тағы 13 үй ПСДС жасалынып жатыр. Біткен соң СМР жұмыстарын бастайды 23 жылда. Айта кетейік, аудан орталығы жыл сайын гүлденіп, көркейіп келеді. Ауқымы кеңейіп, тұрғын үйлер мен түрлі әлеуметтік нысандар бой көтеруде. Болашақта көп қабатты үйлер тағы да көптеп салынбақ. Оны баспанаға мұқтаж жандарға түрлі бағдарламамен тарату көзделіп отыр. Мадина Берікқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Жаздың жадыраған жаймашуақ күндерінде балғымыз бен шөл басып, жаз саумалмен сарайыңызды ашқанға не жетсін. Бұл күндері дертке дауа табиғи таза ұлттық сусын өндіріп, жұрт назарына ұсынып отырғандар аз емес. Соның бірі ауданда орналасқан Балжан шаруа қожалығы. Жыл бойы үзіліссіз жұмыс істейтін қымызхана жұмысымен тілшіміз танысып қайтты. Алматы Жетіген тас жолының бойында Байсерке ауылы маңындағы қымызхана Ұлжан жұмыс бастағалы 6 жылдан асты. Мұнда 2 гектар жер телімі бар. Бүгінде ыңғайланып жасалған қорада 20-дан аса сүтті бие сауып, табиғи таза өнім шығарып отыр. Жылқылар күніне 7 мәрте сауылады. Дамыған заман аппаратпен сауып отырмыз. Ол жұмысшыларға да жеңіл. Жылқыны өздерің көріп тұрсыңдар, өзіміздің жергілікті жылқылар бар. Россиядан келген тежала озбейлер бар, саулады. Енді алды 2 литр, арты 1 литрден сүт береді. Сондай түгел іріктелген, мынаған кіргізіп, расколдың үстіне саламыз. Мұнда күніне 200 литрге жуық ұлттық сусын сатылымға шығады. Отағасымен бірге отбасылық бизнестің шығыршығын шыр айналдырып жүрген Айгүл Тахирова да таңмен таласа келіп іске кіріседі. Өйткені айналасындағы саумал ішетіндер ертелеп келіп, жылы күйінде дәм тататын көрінеді. Саға жетеде бізде келіп халық саумал ішіп кетеді.
Өзі уақытымен сауамыз, саумалды. Ол сол 2,5 сағат сайын. Сол сағат жетеді, кетама уже адамдар жиналады нәжде. Сол саумалды емгешеді. Мұнда саумалдың сапасы мен қымыздың бабы басты назарда. Ақсусындар бір қалыпты температурада салқын жерде сақталады. Егер қымыздың сапасы сәл төмендесе, қымызқана жұмысы шатқаяқтады деген сөз. Мен үлкен шешем бар, 85 жастағы шешем. Ол кісі пастайын айт, ақпен ойнауға болмайды дейді қызым. Мысалы саумалды, сол саумалды да ден саулығы үшін емге алады адамдар. Кеме көп-көп қазір сатып атқан. Ал мен технология бойынша айтады ғой, кисломолочный продукт, ол несі өзін срогы, сақталатын срогы 72 сағат. Әрине, қымызда ерке қыз сияқты мінезі нәзік. Тым асаулап кетпей, не толық ашымай қалмай, өз бабында болу үшін ерекше күтім қажет. Сондықтан күні бойы шайқалып пісіліп тұрады. Ал қымыздың ыдысы күн сайын жуылып, қарағайдың бүршігімен ысталады. Бұл қымыз құйылатын ыдыс күбі. Бұл күбі күн сайын осылай таудан әкелінген қарағайдың бүршігімен ысталады. Бұл біріншіден бағзы бабаларымыздың ыдысты тазарту, яғни бүгінгі тілмен айтқанда дезинфекциялау тәсілі болса, екіншіден дәл осындай табиғи қарағайдың бүршігімен ысталған күбіде ашыған қымыздың дәмі балдай болмақ. Қымыз қарагөз қазаққа ежелден таңсығасы емес десе де, бүгінде ұлттық сусынның дәмін алып қасиетін сезген өзге ұлт өкілдерінің қатары артып келеді. Очень вкусно, очень полезно, самое главное. Бұл өте дәмді және өте пайдалы сусын. Мен 10 күн бойы ішіп келем. Оның ағзама берген қуатын анық сезініп жүрмін. Ну вот у меня болело внутри эти. Менің бүйрегім және асқазаным сияқты ішкі ағзаларым қатты ауыратын. Осы саумалды ішкелі шынымен де жақсы болып қалдым. Қымызханада тек саумал мен қымыз ғана емес, сүт өнімдерінің барлық түрі бар. Мұнда қолдан сауылған шүбәтпен, сиыр сүтінен жасалған май мен құрт, қаймақ пен ірімшік сияқты өнімдердің бәрі табылады. Ал сәйкесінше осында жұмыс істеп, өз нәпақасын тауып жүргендер де аз емес. Осы жерде мына ауылда Байсеркеде 14 адам жұмыс істейді. Жағы сауат, мал бағатыны бар. Қалған ана ақши жақтағы фазенда да 6 адам жұмыс істейді. Сонымен 20-дай адам жұмыспен қамтылған. Айта кетсек, қымыздың құрамындағы С дәрумені сиыр сүтімен салыстырғанда 3 есе көп. Құрт ауруларының да алдын алады. Жас бала мен әлжуаз қартаң адамдардың қуатын арттырады. Сондықтан да қымыз 40 ауруға емдеп, тегін айтылмаса керек. Айран бар, қымыран бар. Әрине қымыз бірінші орында тұрады. Қымыздың ерекше қасиеті, бес ауғаннан кейін 30 минуттан кейін аши бастайды. А басқа сүттер үйтпейді. Бұның қадыр қасиетін осымен 30 минуттың ішінде сен үлгір дефилин сушкаға сал, немесе пайдаланып қымызға айналдырып, әйтпесе бірден ашып кетеді. А сиырдың сүті үйтпейді. Онда трансмайқышылығы бар. Ол не? Осының өзі салсыған уақыттарда анағұрлым биікте, анағұрлым тереңде жатқандығын, анағұрлым қасиетінің жоғары екенін көрсетеді. Айта кетсек, іле ауданы бойынша үйірлеп, жылқайдап, желілеп, бие байлап жатқандар тым көп емес десе де, өңірде шұбат өндірісі ауыз толтырып айтарлықтай. Іле ауданы аумағында ұлттық сусынмен атап айтсақ, жаңағы шұбат пен түйе шаруашылығы мен үш шаруашылық жұмыс істеуде. Ұлттық тағамымыздың бірі қымыз өндірумен 7 шаруашылығы айналысуда. Өздерінің шығарған өнімдерін Алматы қаласына және аудан көлемінде және де көрші жатқан аудандарға сатуда. Табиғи өнімдер трендке айналған бүгінгі күнде жанға дауа, дертке шипа болатын ұлттық сусынның мәртебесі еш төмендемесі анық. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Қазақстанның ет одағы алдағы уақытта еттің тағы да қымбаттайтынын болжап отыр. Ал Ақтөбеде қатты жел соғып, бірнеше әлеуметтік нысан мен үйдің шатыры ұшып кетті. Осы және өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада.
Қазақстанның ет одағы алдағы уақытта еттің тағы да қымбаттауы мүмкін екендігін айтады. Бүгінде сиыр етінің бір келісі 4000 теңге. Бұл баға әлі де өсуі мүмкін. Мамандардың ақпарынша бұл делдалдардың кесірінен болып отыр. Себебі олар кейде өнім құнын 50%-ға дейін көтереді. Нәтижесінде қарапайым сатушылар да шығынға батпас үшін үстеме бағамен сатуға мәжбүр. Ақтөбенің Шалқар аймағында қатты жел соғып, бірнеше әлеуметтік нысан мен үйдің шатыры ұшып кетті. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеген. Табиғаттың тосын мінезінен кейін ауданды қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оған 22 құтқарушы мен 5 техника жұмылдырылған. Елордада көпқабатты тұрғын үй қабырғасына опера әншісі Ермек Серкебаевтың суреті салынды. Биіктігі 30 метрді құрайтын мурал 9 қабатты үйдің қасбетінде бейнеленген. Ермек Серкебаев КСРО халық әртісі, профессор, қоғам қайраткері және социалистік еңбегері. Танымал баритон Біржан мен Сара, Абай, Амангелді, Ер Тарғын, Дударай сияқты операларды және халық әндері мен шетел композиторларын орындаған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Диана Тұрлыбек, Жетісу телеарнасы. Пәкістанда су тасқыны салдарынан ауру өршіт, елде эпидемиологиялық ахуал күрделі. Ал Мароккада климаттың өзгеруінен оазистер құрып бара жатыр. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі сюжетте. Пәкістанда тырысқақ ауруы өршіді. Кесел елдегі су тасқыны салдарынан пайда болды. Ауыз су ластанып, жаппай мал қырылған. Қазірде елдің екі аймағында епид жағдай күрделі. Жергілікті билік тасқыннан зардап шеккендерге көмек көрсетіп жатыр. Оларды шатырлармен, азық түлік, тұрмысқа қажетті заттармен қамтыды. Мароккада оазистер құрып барады. Пальмалар сонымен қоса жасыл желектің көбі құрап кетті. Су тапшылығынан топырақ жарылып жатыр. Тұрғындар елден жаппай көшуде. Бүгінге дейін 20 мың тұрғын өзге өңірлерге бас сауғалаған. Қалған халық туризм саласынан пайда көріп отыр. Жалпы Мароккада бадам, зәйтін, қына және құрма өсіріліп, шетелдерге экспортталатын. Мамандар оазистердің құрауы климаттың өзгеруіне байланысты дейді. Ал Германияда алманы ерекше әдіспен өсіре бастады. Тың жобаны неміс ғалымдары қолға алды. Алма ағаштарының үстінен күн батареялары орнатылған. Олар өсімдікті нөсер жауыннан қатты желмен құрап қалудан сақтайды. Екі түрлі модуль арқылы алмаға қажетті жарықтың 50%-ы өтеді. Қазірде тәжірибе Гельсдорф зерттеу орталығында жүргізіліп жатыр. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Талғар ауданында атыс болып, бір адам мерт болды. Бұл туралы Алматы облысының полиция департаменті өкілдері хабарлады. Олардың ақпарынша аймақтағы 8 жергілікті тұрғынның арасында кикілжің туындаған. Олар қару қолданған. Салдарынан түрлі дене жарақатымен 2 ер адам ауруханаға түскен. Оның біреуі оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Қазір барлық адамдар анықталып ұсталды. Тиісті тергеу жұмыстары жүргізілуде. Ведомствоның ақпаратына сәйкес оқиғаға қатысқан адамдар бір-біріне таныс болып келеді. Қазіргі таңда топтық қақтығыстың барлық қатысушылары анықталып ұсталды. Негізгі айыпталушылар қамауға алынды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 106 бабы 3 бөлігі және Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293 бабының 3 бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қылмыстық іс облыстық полиция департаментінің ерекше бақылауына алынды. Желкенді спорттан Қазақстан Республикасы кубогының қорытындысы шығарылды. Оған Алматы, Қарағанды, Жетісу облыстары мен Алматы қаласының яқташылары қатысты. Олар Қапшағай су қоймасында кіл мықтыларын анықтады. Жарыс бірнеше кезең бойынша өтті. Ұйымдастырушылар бұл спорт сайысы халықтың спортқа қызығушылығын арттырып қана қоймай, Қонаевтағы туризмді дамытуға септеседі деп отыр. Желкенді спорт ашық су айдынында өтетін ерекше сайыс. Желмен толқынды ұштастырып, белгілі бір қашықтықты бағындыру басты шарттың бірі. Жылдамдықпен желкенді дұрыс бағыттап, қайықты басқару маңызды. Бақ сынаған спортшылар 12 түрлі жарыстан сынға түсті. Это увлекательный вид спорта. Бұл өте қызықты спорт түрі. Физикалық және психологиялық төзімділікті қажет етеді. Біздегі жарыс 7 түрлі қайықтың класынан өтеді. Жаңадан бұл спортты үйреніп жүргендерге оптимистік және кадет, ал тәжірибелі спортшыларға лазер стандарт. Мен Таиланд, Кипр сияқты мемлекеттерде өткен сайыстарға қатыстым. Жүлделі орындарды иелендім. Тіпті корольдік регатаны да жаулап алдым.
Владимир Шанкин Қазақстан Республикасы бойынша көп мәрте жеңімпаз болған. Халықаралық парустық спорттан ерлер арасында регата көшбасшысы. Ал Қонаев қаласының Яна Белозерова халықаралық санаттағы спорт шебері. Ол мұндай жарыстарда өз мүмкіндігін бірде бір рет жіберген емес. Тәжірибесімен біліктілігінің арқасында әйелдер арасындағы додада лазер радикалдан бірінші орын алды. Парусный спорт я уже на протяжении 13 лет занимаюсь. Мен бұл спортқа 13 жасымда келдім. Әрине, бастапқы кезеңде қиын болды. Кейін желкенді спорттан алғашқы жүлделер ала бастадым. Бүгінгі күнде мен ұлттық құрамда штаттық команда мүшесімін. Желкенді спорттан халықаралық санаттағы спорт шеберімін. Жалпы бұл спортпен шұғылдануға адамға ең бастысы сенімділік пен сабырлық қажет. Желкенді қайық жарысы 5 күнге созылды. Елу яхташы қапшағайдағы қана соққан желді бағындыруға бар күштерін салды. Алматы облысының атынан шыққан спортшылар белсенділік көрсетіп топ жарды. Олар көп ұпай жинады. Бірінші орын алып, жеңімпаз атанды. Мадина Берқызы, Лилия Штогрина, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Қонаев қаласынан. Алматы облысында мы қайнататын ыстық күтілуде. Қазгидромет мамандары мәліметінше 22-23 шілде күндері өңірде ауа температурасы 40-41 градусқа дейін көтерілет деп күтілуде. Аптап ыстық жайында халыққа төтенше жағдай департаменті мамандары ескерту хабарламаларын таратып жатыр. Қан қысымы бар тұрғындарға олар үйден шықпауға кеңес беруде. Егер де күн өткен жағдайда дереу көлеңкеге отырып, салқын суды көбірек ішу қажеттігін айтады. Бұл көмектеспеген жағдайда медициналық көмекке жүгіну керек. Сондай-ақ сала өкілдері қатты ыстық кезінде табиғи өрттің пайда болу қаупі артқанын қаперге салады. Сондықтан табиғат аясына шығуда сақ болуға шақырады. Ведомство қызметінің мамандары ауа райына байланысты ескертулер және басқа да шұғыл ақпараттарды жедел алу үшін дәрмен тегін мобильді қосымшасын жүктеуге кеңес береді. Біздегі ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.